Таксиде айдаладан түсіріп кетті ғой. Енді ауылға шейін жаяу баруым керек. Так, мен кузницам не болып отыр екен? Көп болды келмегелі, 1-2 жылдай болып қалды ғой деймін че-то. Так, енді мен үйге барып жинастыруым керек әлі. Так, мен камерамды қосып жіберейін. Хей, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Жако Майнкрафт. Бүгін біздер ауылға қайтадан қайтып келген болатынбыз, иә достар. Бүгін мен енді келдім ауылға. Қазір кузницаны жинастырып, үйге бір ремонт жасап жіберуім керек сияқты бір. Так, ондай болса кеттік, біз видеомызды бастаймыз. Ал ендеше кеттік, біз өзіміздің кузницамызға барайық. Мен мынаны баяғыда қойып, мәссаған, мынандай шөптер өсіп кетіпті ғой. Қасқа. Так, ё-моё, сасып отыр ғой мынаның іші дейтін. Терезені ашайық. Так, мынаны да алып тастайық. Оп. Оп. Мыналар не бәле мынау? Ё-моё, шаң-шаң болып жатыр. Терезелерді ашайық. Кішкене ана шаңның иісі кетсін. Так, мен сандығымды, затымды алып алайын. Антайғамды сосын бүйтіп сындырамыз. Менде меч жоқ қой. Жарайды, енді осымен сындыра берейік әзірге. Так, сундуктың да орнын ауыстыру керек сияқты негізі бар ғой. Сундуктың тұрған жері бір түрлі жерде тұр да. Қазір сундукты алып алайық. О, мынау сынып болмады ғой. Сынса ше. О, сынды міне. Кубогымды алып алайын. Так, сандықтың ішінде ештеңе жоқ қой, иә. Сандығымызды да алып алайық. Орнын ауыстырамыз. Ей. Мынау не? Мынандай жоқ еді ғой. Тоқташы. Жителдер. Тоқта. Мынау не? Лестница тұр. Түсіп көрейік ал. Мынау үй ма? Мынандай да үйде бола ма не? Құм. Пышақ. Тоқта, тоқта. Түсінбе. Бұл не сонда? Дым түсінбедім. Түсінсем бұйырмас. Достар, сендер білесіңдер мынау не? Білсеңдер комментарийға жазып кетіңдерші, мынау кімнің үйі мынау? Мынаны қараңдар, пышақтар тұр, пешка. Пеш тұр. Ештеңе жоқ. Орындық бар екен. Қойтек. Мә. Су, су, қол жуатында су ақпайды бірақ. Ей, житель? Сен мында не істеп жүрсің? А, сен... Ой. Құлап қалды ма? Ей, не істеп жүрсің сен? Ей, ана жасыл житель үйіне барып та кетіп қалып еді ғой. Жасыл житель? Жасыл житель жоқ қой. Мә, енді не істеймін? Ана бір құлап қалды, құлап қалды ғой. Мәссаған. Ей, жасыл житель қайда, білмейсің бе? Жоқ, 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 білмеймін оны. Маған келген жоқ ол. Сен үй астында бір тағы да бір үй бар дейді ғой. Сендер оны қайдан білесіңдер, ей? Мен өзім енді енді біліп жатырмын. Мынаны алып тастайық. Қайдан білесіңдер, айтыңдар, ей? Сендер ме? Сендер ме істеген сол үйді? Жоқ, біз қайдан білеміз оны, біз жителбіз ғой, ештеңе сала алмаймыз ғой. А, да? Сонда кім келді біздің менің үйіме? Білмеймін, сен жоқ кезде бір қызыл киіммен біреу жүреді. Ә, қызыл киімі кім? Жителька, күте тұршы. Еба, ананың ішінде ақшалар. Ананың ішінде ақшалар. Еба, ал, ал, ал. Еба. Бәрін шашамыз. Ё-моё, мына ақшаларды қарасайшы сен. Ема, достар, мынау үшін лайк басу керек қой, достар, лайк басып кетіңдер, арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Ё-моё, мына ақша. Еба. Инвентарым толып кетті ғой, ә? Сундукқа барып тығып қояйын. Сундукты да жасырып қою керек болды ғой. Так. Екеуін алайын, көріп. Жатам, житель. Қандай үй? Сен айтып тұр, ойбай. Қандай үй сен айтып тұрғаның? Үйдің астында бір үй тұр, бірақ кімдікі екенін білмеймін, соны алып мен бұзып тастаймын, ә? Жарайды, жарайды, бұза бер. Қарсы емес, менің үйім емес қой сен. Болды, болды. Ана қызыл киім келсе, мынау менің үйім, әй, мынау Жаконың үйі. О, қасқа. Кет, кетіп қалайын ба, не істеймін, ё-ма. Ё-ма. Бірден екі жительді қосып тастадым ба міне? А? Еба. Керек емес заттарды салып тастайын. Ішіндегінің барлығын алып алмайын ба? Болды, осы жетеді. Мен барып өзіме машина алып үй алып алмайын ба? Мынау кімдікі екен бірақ? Йоу. Байып кеткенсің ғой, короче. Мә, ей. Мә, ей. Баймын ғой мен, ей. Байып кеттім ғой мен, ей. Ё-моё, не істесем болады мыналарды енді? Қой, жинап алайық, бір көріп қойып жүрсе тағы. Так, қой, кетейін мен онда. Жоқ, әлде. Сол жерге мыналарды тығып қояйын да. Мына люкті алып тастайын да. Жақсы идея. Так. Так, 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 бәрін былай салып тастаймыз. Так. Так, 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 осылай, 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 тез, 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 тез салып тастаймыз. Так, оп, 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 опа. Ана үшеуі өзімді тұра берсін. Алтап кеткен ба? Алтап кеткен да. Так, енді мынау не міне? Ойбай. Так, короче, опа. Мына өзімнің документтерімді алып алайын. Бұл неше жыл болып тұрғанына. Үйдің документтері ғой. Мына лампаны да алып алайын. Ей, лампаны алып алайық. Свет жанатын әлі тұр ғой, е? Бүгін дейтін уже, мә, уже бүгін 2 апрель екен ғой, е? Мәссаған, уже қалай уақыт зымырап өтіп жатыр. Қой, мен одан да кетейін. Все, кеттім мен. Қой, құрсын, ұстайық. Уже бірден келмей жатыр, ана жительдер құрсын, әлсіреп қалған ба, немене? Грядкалар, грядкалар де жиналмаған. Мер ұрысып жатқан жоқ па екен оларға? Мен мейлі қалада жүрмін ғой мен. Қой онда, достар, осы жерде мен видеоны аяқтайын. Сендер лайк басып арнаға тіркеліп кетіңдер. Мен қазір қалаға кетейін. Қаладан бір өзім жұмыстарым бар еді, шаруаларым. Сосын қайтып келемін ғой осы ауылға, если чё. Так, мен былай қарай кетуім керек қой, ә? Қазір ар жаққа барып такси шақырмасам, әйтпесе былай ауыл жақта көп таксилер біле бермейді. Сондықтан ар жаққа барайын мен. Қой, достар, мен осы видеоны аяқтайын. Сендер арнаға тіркеліп лайк басып кетіңдер. Ал сау болыңдар. Достар, егер де мен Roblox аккаунт ашқанымды қаласаңдар, комментарияға жазып кетіңдер «Roblox аккаунт аш» деп. Сол жақта мен Roblox видеолар түсіретін боламын.